Сирияның үкіметке қарсы күштері 5 ай қапаста ұстаған итальяндық журналист пен бельгиялық мұғалімді тұтқыннан босатты. Олар Стамп газетінің сарапшысы Доминика Куируко мен Пьер Пичинини браты. Бүгін оларды қос елдің сыртқы және ішкі істер министрлері қарсы алды. 68 жастағы итальяндық тілші Солтүстік Африка мемлекетіне елдегі ахуал жайлы арнайы репортаж жасауға барған. Ал Филипп Вилли қаласындағы колледждің ұстазы Пьер арабтың ереуіл топтарының әрекетін зерттемек болыпты. Бельгиялық ғалымды Сирия содырлары былтырда ұстап, бір күннен кейін босатқан. Ал бұл жолы 5 айға малып жатқан қос азаматты тұтқыннан шығару үшін Италия мен Бельгия үкіметтері содырларға қомақты ақша төлеуге мәжбүр болды.